Kızlar şunuzka uzatır. Bir kalpte sol bayağı da oy. Kişke biz alına baların barla geledi. İmin Ali, uzun kürsin buladı. Eşkin korku olmayın mı? Yok, biz kepildik beriyemiz. Oyundamasan bulad. Jaksı onda. Kelgen kese havarlasasındır oy. Ya, jaksı onda. Ayt bakşı, ademi jumısın kalır istep jür. Jaksı, sonu tapıstardın 50%'ın jağız jasap jür. Bu jumısı jasap, üge bar jatırmız. Jaksı onda. Sabol. Jaksı sabol. Пысып отыр. Қоңырау болса болды. Біздің сыныптағылар қайда кетіп қалады осы? Соны айтам, үзіліс екеумізге арналмаған осы. Иә, екеуміз сыныптан шықпай отыра береміз ғой. Аха, бір сыныпқа қызықты етіп өту үшін бірден ұйымдастырайықшы екеуміз. Мысалы, сурет салудан жарыс өткізсекші, сыныптағылар да уақыттарын босқа өткізбейді. Иә, керемет идея екен. Оның үстіне мен кім қандай сурет салса, сонын ішкі жан дүниесіне не болып жатқан жайлы кішігірім білем. О, онда тіптен керемет. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Біздің сынымызға жаңадан оқушы келді. Отыра ғой. Үзілістен кейін оқушылармен танысып алар. Жақсы. Апай, ол кім? Ол қыз. Менің есімім Әдемі. Жасым 12-де. Көп сөйлегенді, сөйлескенді де ұнатпаймын. Рахмет. А, айтпақшы апай, артқы орынға барып отырсам бола ма? Иә, әрине, отыра ғой. Онда бос. Жақсы, балалар, үй жұмыстарын қайталап отырамыз. Қазір келемін. Айтпақшы, Меруерт апайға жарыс туралы ескерттім. Сурет туралы ма? Иә, иә. Әп-әдемі қыз екен әдемі. Әдемісі әдемі, бірақ мүлдем адамға дұрыс сөйлей алмайды ғой. Енді өзі айтты емес пе? Көп сөйлегенді ұнатпаймын деп. Енді сондай да көңіл ғой, бетіме былш еткізіп айта салды. Жаным менің, көңілші құрбым-ау. Барлығын көңіліне тез алып қала бересің, не осы сен? Білмеймін, қойшы, көңіл кең болмай тұр. Қойшы, мен білетін шоққанымға шуақ қой, тез ренжиді. Сосын барлығын ұмытып кетеді де, шуағын шашып жібереді. Ту, күлдіртпеш. Қазір сендер үйде нешеусіңдер? Біз үйімізде үшеуміз, мен анам әпкем. Ал сендер ше? Біз үйде төртеуміз. Мен ағам, мама және папа. Күшті. Менің әкем бұл өмірде жоқ. Әпкемнің мінезі әкем өмірден озған соң бұзылып кетті. Уайымдамашы. Мүмкін осы мектеп жақсы әсер етіп, әпкемнің мінезін өзгеретін шығар. Ай қайдан? Кім білсін, біздің мектептің оқушылары да мұғалімдері де өте жақсы. Уайым солай болса екен. Жақсы, онда ертеңгіде сабақта жайлы түсінбесе сұрай білсең болады. Иә, рахмет, сенімен танысқаныма қуаныштымын. Мен де қуаныштым. Сен қандай кітап оқып жатырсың? Әзірге билеп жатқан кезде телефонды өшіріп қоямыз деп келісіп едік қой. Ой, кетші сен. Кім? Сонда біз жатқан Иманәлі ма? Иә. Қалай құтыламыз бос шырмауықтан, Жібек? Білмеймін. Алшы, оған ұнай емес. Басы қысымағымызды жеп бара жатқан шығар. Жақсы. Алло. Алло, қыздар не істедіңдер?
Балалар келденді, раздевалкада жиналсыншы, сосын айтамыз дейміз. Мен далада тұрмын, дала суық. Оның үстіне бастық ақшаны бір сатын ішіне сал деп қорқытып жатыр. Жарайды, сен онда жасырынып кір. Жақсы онда. Бастаймыз ба? Я, бастық тек қана бір сат қана уақыт беріпті. Тез тауып берейікші. Жақсы, онда мен сол комитеттердің видеокамераларын өшірейін. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Өкіне бермендерші адам жүрегін ауыртып. Қай өкінбейміз? Сен жүрәді жігітсін. Біші, біз қыз басымыз бен ғой. Біз сонда ұрлықшы боламыз ба? Сонда бізді мұна шырмалықтан шығаратын ешкім жоқ ба? Солай болып тұр ғой. Сен бейзалыңа келіп, сен скрипкаңа келіп ұмытасындар ғой. Ал мен тіпті мектептен де шығып кеттім. Ата-анама қарауға бет жоқ. Жалғыз қарындасым ақша сұраса, амал жоқтықтан осы ұрлыққа ақшаларымды беремін. Жалғыз қарындасыма адал жолмен тапқан ақшаны емес, арам жолмен тапқан ақшаны бергенде жүрегім қан жылайды. Қой, менің уақытым жоқ. Мына ақшаларда тезірек апарып бермесем, анам мені жанымды алады. Айтпақшы, сен бейіне дайындалмайсыңдар ма? Қош, ұрлық жасап алып қайта ештеңе білмегендей билеуге жылайны жоқ. Ал сен скрипкаға дайындаласың ба? Ертең сабағым бар, бүгін жоқ. Жақсы онда. Сау болыңдар. Сау бол. Мам, мен келдім. О, қызым, келдің бе? Айтемі қайда? Оны білмедім, келіп қалатын шығар қазір. Жақсы. Киімдерін ауыстырып, дастархан басына отырамыз, иә? Қазір. Кел, отыра ғой. Ал, қызым, жаңа мектебің қалай? Достар таптың ба? Әрине таптым. Жаңа мектебіміз жақсы сияқты. Ас сұмым, асқан дәрі дәу екен. Жаңа құрбата таптым. Есімі Раяны. Өзі сондай нәзік қыз екен. Жаңа мауасың ба, әнші? Ахамын. Ол қыз маған табақ бастағаннан бастап көмектесіп отырды ғой. Сабақта жақсы оқитын сияқты. Екеуміз тіпті бір-біріміздің нөмірімізді сразу алып алдық. Бара салып құрыта аламын деп ойламаппын барғай. Ей алтын қызым менің, барлығымен тез тіл табыса кетеді екенсің. Мам, бұл ауысып жатқан соңғы мектебімізден қатты үміттенемін. Иә қызым. Қызым, келдің ба? Иә, келдім. Кел, тамағыңды іш. Жаңа мектебің қалай екен? Жақсы, мам, шаршап тұрмын. Қарным да аш емес. Барып демалам. Әдемі, тұм болмаса шай ішші. Мам, өт,
Мен шаршап тұрмын. Демалып алайын. Мам, әпкем демалсын, екеуміз іше берейік. Әпке, сосын мектептегі жаңа достарың жайлы айтып бересің ғой, иә? Я айтып беремін. Ойымдама, жақсы барлығы. Жақсы жүреді. Hadi sürme. Ey küçük. Ne yap kişi güçsün? Normalik bildin mi? Mene al sana. Ne gaz? Ne bunun sakınalar da var. Normal. Boldu. Ondan ben kettim. Tokta. Sen kettik o kımasını birtti. Bu keşke 4000 adres verip koyam. Sol jakta jinalamız. Jaksı akça tabamız. Toygan çıkarsın. Biz senden alğan akçalarını tügelin berip koyduk. Biz bugün barmaymız. Jalpı, munday tirlikte de enistemeymiz. Tüsünbedin. Neden kep tur sen? Men sender bosatmayınca eşkayda barmaysındar. Tüsündür mü? Aytpese. Aytpese ne? Eşek. Sen tilin çıkayın degen eken. Men seni jaksılap zerttep jürüm. Rayana деген қарындасың бар. Осы жақын мектепте оқиды. 4-ші сыныпта қателеспесең. Оған тиісші болма. Онда жұмысыңды жақсылап істе. Маған көбірек ақша тауып кел. Топ-отау түсте, қандай ұрлар жасаймыз, қызықсың сен. Не? Шынмен бе? Қалайсыңдар? Көп күт қалған жоқсыңдар ма? Күшкене кешкен болмаса? Шаршып кеттім. Менің анам мен сіңілім қазір келіп қалады. Тезірек істі бітірмесек. Айтпақшы, қыздар жігіттер. Айтайын деген. Мен шаршадым. Болды мен берілем. Мені түрмеге отырғызса, отырғыза берсін. Иә, мен шаршадым. Мен де берілемін. Әрине, бәріміз бұл проблемадан шыға алмай жүрміз. Егер де біреуіміз берсек, барлығымызды да түрмеге жабады. Иә, мен мысалға отырғым келмейді. Расында біз алдан қалдық. Бірақ біз өз қалауымызбен ұрлық жасап жүрген жоқпыз ғой. Иә, оның үстіне маған ақша ауадай қажет. Білесіңдер, үйге тек жатуға ғана барамын. Ата-анама қарауға бет жоқ. Мектептен шығып кеттім. Иә, менің де ата-анам барлығын біледі. Осы ұрлықтың кесірінен қаншама рет мектепте остырдым. Мен ата-анам білмейді. Ол күннің де ауылы алыс емес сияқты. Еділ адрес жіберді. Кеттік. О, анау қыз біздің сыныпқа жаңадан келген қыз емес пе? Иә, әдемі ғой. Тоқтай тұрш, ана біздің сыныпта оқып кеткен Иманәлі емес пе? Иә, дәл өзі. Олар бір-бірін қалай таниды? Сол маған да қызық. Есіңде ме, Иманәлі ұрлық жасап, тартыссыз болған соң мектептен шығып кетті емес пе? Дәл солай. Сонда әдемі де ұрлықшы ма? Соны өзім де түсінбей қалдым ғой. Беттеріне бетперде тағып жатыр. Не істер екен? Мүмкін арттарынан бақылап көрерміз.
күннің суығына ма? Иә, ұзақта болмаймыз, тез қайтуға тырысамыз. Жарайды, онда кеттік. Кеттік. Мынау не сұмдық? Өз көзіме өзім сене алар емеспін. Мыналар ұрлық жасады ма? Иманәлі, мен ондайды қойдым деп еді ғой. Ясаған айта береді ғой. Бір ұрлық жасаған адам оңайлықпен арыла алмайды. Жанағы точно Иманәлі ма? Иә. Сол біздің мектепте оның қарындасы оқиды ғой. Ертең анық қанығын тағы сұрап көрейік. Сұрауын сұраймыз ғой, бірақ әдемін қайтеміз. Апайға айтамыз ба? Әрине, бұнда жатты беже қалдырға болмайды. Жарайды, онда кеттік. Мам, мама қымбат екен. Иә. Қызым, қайда барайын деп жатсың сен? Мен сіздерді іздеп шыққан едім. Ұйқымнан жаңа тұрдым. Үйде жоқ екенсіздер. Иә, азық түлік алуға шыққанбыз. Бөлмеңе кірсек ұйықтап жатыр екенсің. Өзіміз барайық деп шештік. Сіздер шаршамасын деп. Иә, жүріңдер. Кірейік. Әпке, менің үй тапсырмама көмектесіп жібересің бе? Қазымды заттады, онына қойып жіберейін. Әдемі қызым, бара бер, өзім істей салам. Қане, қайсы сабағын көмектесейін? Жоқ, керек емес көмектеспей қой. Мұнда мен не үшін шақырдың? Әпке, шынын айтшы, сен жаңа қайда барып келдің? Түсінбедім. Әпке, мен жаңа ұрыққа кетін бетперденді киіп жатқаныңды көрдім. Әпке, неге жауап бермейсің? Тағы да бастадың ба? Сен өткенде ғана мама екеумізге уәде бердің ғой. Енді бұндай тірліктер жасамаймын деп. Я бар, бұрынғы жасап келдің, не істейсің ал? Әпке, сен бұрын ондай емес едің. Ұрық дегенде атыңмен жеп көретінен неге бой өзгеріп кеттің? Айтшы. Кәусар, бөлмеден шықшы. Әпке, бірақ өтінем, шықшы. Әпке, тезе, келші! Не болды? Не болды тағы да? Анашы, ана... Тұршы, мама, тұршы! Мама! Мама, мама, ойаншы, көзімді ашы! Шеде жәдем шақыр, тезірек ауруханаға апарайық! Мама, тұршы! Мама! Мамамда барлығы жақсы ма? Неге олай жиі ауырып қала береді? Жиі талып қалу себебі өт толған, бүйректе тас бар. Сол қатты қозғалған кезде анаңыз жиі есінен танып қалады. Мен сізге айтып едім ғой, анаңызға шұғыл түрде операция жасату керек. Иә, айттыңыз, операцияны сіз жасай алмайсыз ба? Жоқ, операция бізде жасалынбайды. Анаңыздың ауруы асқынып кеткен. Оны ақылы клиникада жасату керек. Сол жерде жақсы маман бар. Сол кісіге жасату керек. Сосын тек қана операциямен шешілетін дүние емес. Анаңызға жақсы күтім қажет. Ал ол жерде барлық жағдай жасалған. Анаңызды сол клиникаға ауыстырамыз. Бірақ ол ақылы. Туысқандарыңызға айтыңыз, маған үлкен кісі келіп жолықсын. Мен барлығын түсіндіремін. Жақсы, сіз маман құжаттарын сол клиникаға ауыстыра беріңіз. Мен ертеңге дейін ақша табамын. Қаусар, жылама. Мама да барлығы жақсы.
Сен маманың қасына бар. Мен қасып барам. Жүрек. Алло? Таға-таға? Қалайсыз? Я, мен әтем ғой. Алло, Айнар әпке, қалайсыз? Я, мен әтем, анам ауырып қалып еді. Жарайды. Алло, аға, қалайсыз? Я, аға, сізге бір өтініш болып тұрады. Анам ауырып қалды. Жақсы, сау болыңыз. Саған ақша керек па? Мен сізді танымаймын. Бірақ я, маған шұғыл түрде ақша керек. Мен сен қалаған ақшаны бере аламын. Ол үшін сен маған жұмыс істеу керексің. Кешіресіз, қандай жұмыс? Қорықпа. Өте жақсы жұмыс. Саламатсыздар ма қыздар? Саламатсыз ба? Кеше мынау биз залына келген оқушылардың ақшасы жоғалыпты. А, солай ма? Қашан? Күні кеше. Ұрлық болған уақытта камералардың бәрі істемей қалған. Біз ол жайлы білмейміз. Жарайды онда. Ұрлық туралы біліп атсаңыздар, хабарласасыздар. Жарайды. Сау болыңыз. Мәссаған, мен алып кетемі деп ойладым. Менде көз алдымнан бәрі пленка болып кетті ғой. Нас, енді не істейміз? Ерте ме кеш пе? Осылай бізге де келеді ғой. Білмеймін, Жібек. Ойласам болды, басым ауырады. Жатсам да, тұрсам да, осы нәрсе маған маза бермейді. Осы шырмақтан қала шығады екеміз. Әдешін мен өмір бойы ұрлықшы боламыз ба? Сол күні Бекер Еділден көмек сұрадық. Иә. Айтпақшы. Мен газиктен өттім. Сен ше? Мен де өттім. Молодец. Енді келесі кезең қайда болады екен? Алматы қаласында. Қап, күні ертең дейді. Оған менде ақша жоқ. Менде де оған ұшаққа билет алу керек. Қап, ертең болатын болса, біздің үйде кішігірім кризис болып жатыр. Иә, оның үстіне білмейді үйдегілер. Мен кастингке қатысқанымды. Сәлем қыздар. Сендерге ақша керек па? Сіз не? Жаңадан бері бізді тыңдап отырсыз ба? Жоқ. Байқаусызда естіп қалдым. Егер жұмыс істейтін болсаңдар, сендермен қатар қыздар мен жігіттер іздеп жүрдім. Ол қандай жұмыс? Біз істей аламыз ба? Әрине істей аласыңдар. Оңай жұмыс. Егер қаласаңдар, билеттеріңе ақша бере аламын. Сосын келген соң өтесіңдер. Біз қалай ғана елдеге жолықтық. Иә, онымен жолыққан күн өмірімізді түбегейлі өзгертіп жіберді ғой. Айтпа, өмірім шынымен де 180 градусқа өзгеріп кетті. Сонда кастингке де қатыспай қоюымыз керек еді. Сонша жерден барып өтпей де қалдық қой. Иә, бірақ күшкенде болсын, қадам еді ғой. Иә, енді ол арманымызда орындалмайтын сияқты. Неге олай дейсің? Мүмкін орындалатын шығар. Өзіміздің өнер мектебіміздегі адамдардан ақша арылып жүрміз. Ерте ме кеш пе, бұның бәрін біліп қояды. Сосын мына мектептен де шығарып жібереді. Иә, келісемін. Аға, келдің бе? Сен әлі ұйықтамағансың ба? Иә,
я ұйықтамадым. Аға ертең таңертең тағы да үйден шығып кетесің бе? Я не болды? Неге үйге тек жатуға ғана келесің, аға? Раяна, мен саған айттым ғой жұмыс жасап жүрмін деп. Мен бұрынғыдай барғымыз түге дастархан басында әңгіме айтып, әзілдесетін, күлетін кездерді сағындым. Мен де сағындым, бірақ менің қолым тимейді, жұмысым көп. Аға, сен енді мектепке бармайсың ба? Раяна, болды. Ертең-ерте тұруым керек. Саған ертең сабақ бар, жат, қайырлы түн. Саған да қайырлы түн. Эх, Раяна, мен де басқа балалар сияқты мектеп оқығым келмейді дейсің бе? Сол барлық проблемам бұрынғыдай сабақтардан жаман баға алмау болса ғой. Егор жатсың, қарындасым? Аға, сен менің туған күнімді мен қалаған ресторанға жасап бересің ғой, я? Раяна, сен әлі оны ойлап жүрсің бе? Әрине, кім келетінін шешіп қойғамын. Раяна, менің туған күнім болғанда, мен ондай ресторанда атап өтпеген едім. Тіпті сыныптастарымды да үйге шақырмаш едім. Туу, сіздің кезіңізде ондай жоқ еді ғой. Біздің туған күнімізде бір кішкентай тортпен, стақан сумен сыныпта атап өтетінбіз. Енді мен де солай жасайын ба? Сосын сыныптағылар мазақтап күледі ғой. Бізде сыныптың қыздардың барығы туған күндерін ресторанда болады, аға. Жақсы, Раяна, әдемі атап өтеміз, әдемі ресторанда. Ура, рахмет, аға. Сен ең керемет ағасың. Бұл жерде тек үлкендер жасайтын жұмыс екен ғой. О, осы нөмірге хабарласып көрейік. Алло, ассалаумағалейкум, аға. Уағалейкум ассалам. Сіздерге жұмыс жасайтын адамдар керек па? Иә, керек. Мұнда мектеп оқушылар жұмыс жасай алады деп жазып қойыпсыздар. Сондай хабарландырып едік, иә. Және жұмыс алдында айлықтың жартысын бересіздер деп жазып қойыпсыздар. Ол рас па? Әрине рас. Саған қанша ақша керек? Қанша керек дейсіз бе? Сендердің айтатын әңгімелерің бар сияқты. Не айтқыларың келіп жатыр? Біз енді шыдамаймыз. Иә, бізді ұрыққа итермелей ме? Біз сенен алған ақшаларды осы уақытқа дейін өтеп қойдық. Қысқасы, жұмысың өзіңе. Біз бұндай арам жолмен ақша таппаймыз. Сендердің жұмыстан шығу-шықпауларыңды мен шешемін. Ал мен сендердің жұмыстан шыққандарыңды қаламаймын. Түсінікті ғой, менің достарым. Бізді дос деме. Сен сияқты адамдармен жақын да дос бола алмаймыз. Біз сен жұмыс соңында олай ұрлықпен ақша табамыз деп ойлаған жоқпыз. Бұлай ұрлықпен айналысатын жұмыс екенін білмедік. Егер білері болсақ, келіспес дедік. Бізді енді мазалама. Тағы да звондап әке-шешелеріңе айтам деп қорқытсаң, полицияға айтамыз. Полиция? Полицияға сендер менімен бірге барасыңдар. Өйткені мен сендердің маскасыз ұрлық жасағандарын көрген. Және видеоға түсіріп алған. Маған осында сес көрсетіп, анау мынау дейтін болсаңдар, полицияға видеоны көрсете саламын. Ал сендердің мен жайлы мәліметтерім жоқ. Өйткені мен сізден ақ судан тасамын. Қысқасы, тағы да осындай әңгіме болатын болса, түрменің есігін өздеріңе өздерің ашасыңдар. Сондықтан бұндай әңгіме жайлы емес, көбірек ақша табу жайлы ойлаңдар. Түсінікті ғой, менің ең жақын достарым. Жақсы, жолықпын. Мә, біздің сыныпта оқушылардың біразы талантты екен ғой. Соны айтам. Уф, мен шаршап қалдым. Сен де қарап талдай берші. Сен де жасалдың ғой деймін. Мен суретті қалай салғанын айта аламын. Бірақ сен секілді талдай жасай алмаймын, ханым. Сәлем, қыздар. Міне менің суретім, қарап көріңдерші. Кешір, бірақ біз сенің суретіңді қабылдамаймыз. Апайдан төмен баға алудан қорықсаң, біз өткізді деп айта саламыз. Өтінем, көріңдерші. Жарайды, осында қоя сал, қарап талдау жасап береміз. Мына суретті қараш, саған бір түрлі көрінбей ме? Қане?
Несі бір түрлі? Дезесін құшақтап отырған қыз. Бірақ неге басқа зат түстерді қоспаған? Вотимына қоспады. Бұл сурет арқылы қорқатынын, жалғыз екенін, және ең бастысы бұл сурет арқылы әдемі бізден көмек сұрап тұр. Шынымен ба? Сен айтқандарыңның жеңіп тұрс шығып кетті ғой. Енді не болды екен? Қалай білеміз? Әдемі бұл сөзді қатпетін анық, әлі тағы да кешерде детектив боламыз ба? Солай жасайтын сияқтымыз. Қалайсыңдар? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, көріспегелі біраз болды. Еменәлі қалай? Мектепке қайта келу ойында жоқ па? Жоқ сияқты. Біз сендерден сұрақ дедік. Сендермен бірге әдемі деген қызды оқи ма? Иә, оқиды. Ол сендерге кім болып келеді? Менің әпкем ғой, ол қайда? Сыртқа шығып кетті. Әпкен көп сөйлемейді екен. Сен ақ жарқын екенсің. Иә, қазір солай. Бірақ бұрындары ондай емес едім. Солай ма? Иә, әпкем келсе, мені келді деп айта саласыңдар ма? Жарайды онда, сау болыңдар. Сау болыңдар. Сау бол, сау бол. Көрдің бе, бұрын ондай емес еді дейді. Иә, бұл жерде бір шикілік бар. Кәусар, кешір, мен саған ағам туралы толық айтуға келдім. Ұялатын несі бар, басқа мектепке де ауысқан ұят па? Менің ағам тіпті мектепте шығып кеткен ұрлық жасаған үшін. Шынымды айтсам, менің де әпкем ұрлықпен айналысып жүр. Оны тезірек қойдырмасаңдар, менің ағам секілді мектепте шығарып жібереді. Оны қалай қойдыртам, білмеймін. Бір білетінім әпкемді ылғи қорқытатын сияқты телефонмен. Менің де ағам солай қорқып жүр. Мен бірнеше рет байқадым. Ағам сол ұрлықтың түскен ақшасын беріп отырады. Тоқтатыр, осы біздің ағамыз бен әпкемізді қорқып жүрген бір адам емес пе? Қалай ойлайсың? Солай сияқты. Көмекті кімнен сұрасақ болады? Білмеймін, басым қатып кетті. Жүр кеттік сыныпқа бірақ. Нәжіде екенсің ғой. Тез бол, заттарын жина. Не болды, тыныштық па? Неге жинау керек? Мектепке тергеушілер келді, тергеу жұмыстарын жасап отыр. Енді не істейміз? Адамдардың ақшаларын ұрлап кеткенімізді біліп қойды ма? Әлі білмеген сияқты, бірақ бізді күдікті деп айтып отыр. Тез бол, заттарын жина. Жақсы. Айтпақшы, біз бұл жолға енді келмейміз бе? Иә, біз тығырыққа тақалдық. Жақсы, кеттік. Әдемі, саған не болды? Бізден көмек керек пе? Қорқпа, айтшы, саған көмек керек пе? Иә. Енді бізге тез арада не болғанын түсіндіріп бере аласың ба? Негізі былай болды. Бізді алдап жүрген Еділ. Ол мені ғана емес, Иманәліні де, Жібек, Назерке деген қыздарды да алдап жүр. Біз соның кесірінен ұрлыққа түстік. Ал ол жайдан жай ұрлыққа түскен жоқпыз. Менің анам ауырып қалды. Сол қиналғаннан ұрлық жасап жүрміз. Бірақ егер айтатын болсақ, бізді полиция ұстап береді. Міне сол себептен біз оған айта алмаймыз. Сұмдығай, қалай ғана дәті барды, жауыз. Енді тыңдандаршы, сол қасындағы Иманәлі мен қыздар барлығымыз бір жерге жиналып, жоспар құруымыз керек. Менің үйіме келсеңдер болады. Онда бүгін сабақтан соң сенің үйіне жиналайық. Сонда барып, ол адамды қолға түсіретін жоспар құрамыз. Жақсы. Іңкәр, ол қауіпті адам емес пе? Бізге зияны тиіп кетсе ше? Қорқпа, біз достарымызға көмектесуіміз керек. Оның үстіне Иманәлі де сол адамның кесірінен ұрлыққа түсіп кетті емес пе? Жақсы онда. Сендермен танысқанымызға қуаныштымын достар. Біз де қуаныштымыз. Уақытты текке жоғалтпай, тезірек жоспар құрайық. Жоспарсыз оның өзін неге полицияға бере саламыз? Олай өзіміз ақ істей аламыз. Олай жасасақ, біз де жазаланамыз ғой. Неге? Бізді ұрлық жасап жатқанда видеоға түсіріп алған. Міне, сол себептен біз полицияға барып айта алмаймыз. Онда тура осылай біз де істесек ше? Қалай? Өзі ұрлық жасап жатқанда бізді түсіріп аламыз.
жақсы идея. Бірақ біз оның қайда ұрлық жасап жатқанын қайдан білеміз? Оны осы үйге шақырып, бағалы заттар көп. Сен бізден үлкенсің ғой, сен байқап көрші деп айтып шақырыңдар. Иә, бірақ тезірек құтылайықшы бұл адамнан. Ол біздің видеоларымызды көрсетсейші. Сендерге ұрлық жаса деп қорқытқан хаттар немесе аудиолар бар ма? Әрине. Бір күнде қаншама рет қорқытқан хаттар көп. Онда не істеп тұрмыз? Тезірек іске кірсек. Немене? Мен шақыратындай дәрежеге жеттің бе не? Жақсы жаңалығым бар. Жақсы табыс алып келетін жер таптым. Енді маған неге айтып тұрсың? Өзің ұрламайсың ба? Өзім барушы едім, бірақ туысқан дүние болған соң. Ей, сен деген ұрлыққа кіріп кетіп, туысқаны тонайын деп жатсың ба? Енді қазір ақша барлығына керек қой. Оның үстіне олардың ақшалары көп. Олардың ақшалары жататын бөлмеде шкафта тұр. Және де ұмытпа. Ең үстіңгі қабатында. Ақша көп дейсің ба? Жарайды. Осы уақытқа дейін сендерді жұмсайтын едім. Енді өзім барайын. Нағыз ұрының қалай ұрлайтынын көр. Ол уақытта сен не істейсің? Мен сыртта тұрамын. Егер де біреу келіп қалса, тез жетіп хабарыңды беремін. Жарайды. Бірақ дұрыстап хабарла. Жақсы. Жарайды. Сендермен қанша таныс болсам да, бұндай киімдерім бар деп ойламаппын. Мәкке, осы жерде мен сияқты қыздарды қабылдайды ма? Мен сіздердің бедеріңізді көріп, менде билен келіп кетті. Сен әлі кішкентайсың. Жасыңға келген соң, Назерке әпкең сені биге үйрететін болады. Назеркеге рахмет. Бізді биге үйреткен осы. Сендердің биге икемдерің келеді екен. Мүмкін, өнер мектебіне де келерсіңдер. Оның үстіне де жақсы араласып кеттік қой. Иә, сосын би мен скрипкамен айналысатын қыздар топ құрады. Біз барлығымызды құрасақ, біраз жарыстарда жеңеміз. Ойланып көру керек екен. Қызық, сендермен осылай араласып кетемін деп ойламаппын. Бұлай айта берсеңдер, шынымен де алысып кететін сияқтымыз өнер мектебіне. Жо-жо-жоқ, біз әдемі екеуміз қарсымыз. БЖБ, ТЖБ көшіретін адамнан айырайын деп тұрсыңдар ғой сендер. Иә, бұл екеуінсіз сынып мүлдем тыныш қой. Мен де сендермен аз уақытта жақсы дос болып кетемін деп ойламаппын.
Kanşı mektebe ağıstık apke, bırak sen nağız dostlar tapkınında katta kayıtmın. Mine bu armanım da oran aldı. Dost adamın aynasız degen ras eken. Kede köngülün kulazıp, mazan bulmağanda, janından tabılıp, koldaytın, kasından tabılıp, kümek kolsız atın adamlar tapkanıma. Men de kuanıştımın. Kıyındıkta bir-birimizden kasımızdan tabılıp, kuanıştı da bir-birimizden bülse alsaq, ol mına dostlarımızın nağız dost eken deleli. Нағыз дос деген басындағы кез келген жағдайды басқалардан артық түсіне алатын адам. Соның қиыншылығын өзің сезгендей сезе алатын сен екінші сынарын. Я, Іңкәр, біздің басымызға түскен қиыншылықты өздеріңе түскендей сезіп, көмектескендеріңе көп рахмет. Болды қыздар, қойындаршы. Әрі қарай осы достық жайлы әңгімелессек, мен жылап қалатын сияқтымын ғой. Онда кешке қыдырайық. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.